1992 жылы 6 наурыз күні Қарағанды облысының Егіндібұлақ аудандық кеңесінің шешімімен аталмыш ауданға Қаздауысты Қазбек бидің есімі берілді. 2012 жылы 6 наурызда Шымкент облыстық клиникалық аурухана база саясында ТМД елдері арасында тұңғыш рет ерлер денсаулығына арналған орталық құрылды. Бүгін 1953 жылы ақын, түркітанушы, ғалым, аудармашы, филология ғылымдарының докторы Асқар Егеубай Құрмашұлы дүниеге келді. 1834 жылдың 6 наурызында Канаданың Йорк қаласы Торонто болып өзгертілді. В 1954 жылы дәл осы күні бокстан әлем чемпионы Кассиус Клей мұсылман дінін қабылдап есімін Мұхаммед Әли деп өзгертті. 2-ге танымал жандардың өмірі қарапайым халықты қызықтыратыны жасырын емес. Ал бірнеше шақырымдық подиумдарды бағындырған сәнбикелердің тіршілігі несімен қызықты? Осы тақырыпты тереңірек зерттеп көрген тілшіміздің бейне материалына кезек берейік. Жаңа күннің көрермендеріне дайындаған бүгінгі тақырыбы сымбаты мен сұлулығы арқылы талай киім мен бұйымдарға өң беріп, оларды сөйлете білетін модель мамандығының біз білмейтін тұстары мен осы кәсіп иелері өмірінің ерекше қырлары жайында болмақ. Бейнематериалымыздың кейіпкері модель мамандығына бет бұрғанына 10 жылдай уақыт болған, соңғы жылдары қазақтың ұлттық киімдері мен әшекей бұйымдарын насихаттап жүрген Айжан Байзақова. Модель киім үлгісінің немесе белгілі бір тауар белгісінің көрсетіліміне қатысатын маңызды маман. Оларды әдетте әдемілігі, сымбаты мен өн бойындағы өзгеге ұқсамайтын ерекше бір қасиетіне қарап таңдайды. Дизайнерлердің таңдаулы көрсетілімдері мен алуан түрлі мекемелердің атаулы шараларында немесе журналдардың мұхабасы мен көптеген фото түсірілімдерде басты назарда болатын бағалы маманның өміріне көз жүгірту үшін бүгінде жас модельдерді дайындаумен шұғылданатын Айжан Байзақовамен сұхбат құрдық. Бойжеткеннің әңгімесінен түсінгеніміз, ол бұл салаға басқа әріптестері сияқты арман қуып емес, тосыннан келген. Негізі мен модель болам деп ойлаған жоқпын жас кезімде. Я, бойым ұзын болды, арық болдым, бірақ сән әлеміне келем деп ойлаған жоқпын. Негізінде мені сән әлеміне тартатын адамның көзі маған өзі түсті. Сосын сені осындай сән әлеміне модель болып келгің келмей ме, осылай жұмыс жасаған келмей ме деп шақырды. Басында мен өзіме сенімсіздік таныттым. Негізінде өзіме кішкентай, мен мектепте оқимын. Сөйтіп келдім, сән әлеміне келіп шақырды. Одан кейін үйретті. Шынына келгенде қиындығы да көп екен. Жүріс тұрысында, бұрылысында, өзінің сырт келбетінде сақтауда, бет күтімі, шаш күтімі дегенде олардың да талаптары бар. Модель жандардың бар қызметі үнемі камералардың не халықтың назарында әдемі қалыпта күлімдеп жүру ғана секілді көрінгенімен, шын мәнінде бұл мамандықтың қиын тұстары да аз емес. Модельдерге ең бірінші кемшілік немесе қиындық деген аяқ. Өйткені биік каблукта тақадағы аяқ киімдер кемші, және ол бізге қонымды ма, ыңғайлы ма, ыңғайсыз ба оған қарамайды. Мысалы, костюмнің арнайы өзінің аяқ киімінде бірге жүретін киімдер де болады. Олар да қиын болады. Сондықтан бізде аяқты, сосын таңертең кешке жүргендіктен тамырлар шығып кетеді, жаңағыдай ауыртып аламыз. Сосын кейбір модель болып істейтін қыздарға диета қойылады, арнайы тамақ жеуде. Сол кезде қыздар көбіне мысалы жүрек айнып, арықтаймын деп жаңағыдай ауруларға шалдығып қалдырады. Ел ішінде модель мамандығы туралы әртүрлі аңыз пен қалыптасып үлгерген қоғамдық пікір көп. Солардың рас өтірігін осы мамандықтың шеңберінде жүрген Айжанның өзінен сұрадық. Көптің ішінде кеңінен таралған пікірдің алғашқысы, модельдер сымбатын сақтау үшін кейде тамақтанудан мүлде бас тартады деген жаңсақ ой. Оның өтірік деп айта аламын. Оны өз басымнан айтатын болсам, мысалы мен модельімде жүрмін, маған қатал тәртіп қойылады. Контрактты, келісімшартқа қол қойған кезде олар маған арнайы параметр қойып береді. Сол параметрді ұстанып жүруім керек. Яғни 2 сантиметр семіруге болмайды, 2 сантиметр азуға болмайды деген сияқты талап бар. Бірақ бізге модельдерге диета қойғанда бізге тамақтан шектеу қоймайды. Азайтындар, бірақ жемеңдер, немесе бір шек болып, жаңағыдай тамақты аз мөлшерде тыйым салып, жемеңдер пайдаланбаңдар дегендей нәрсе ондай әңгіме айтпайды. Келісті келбеті мен сыршыл сұлулығы арқылы табыс табатын бойжеткендерді халық түсінігінде әлі де кері қабылдап, тіпті кейбірі білімінің тереңдігіне күмәнмен қарайды.
енді ақылына көркісай қыздарымыз аз емес қой. Білім жағынан да үлгеріп жататын мысалы. Бірнеше диплом алып, е, мысалы, үздік бітіріп, қызыл диплом алып та жатады. Білім жағын тексеретін болса, білімді қыздар да бар ғой. Ақылына көркісай қыздар. Тек сырт келбетіне ғана қарап, олай баға беру ол да дұрыс емес деп ойлаймын. Модельдік агенттікке бірнеше жылға келісім шарт арқылы байланған абыдың жеке бақытын құруға мүмкіндігі бар ма? Модельдік агентстермен бірге жұмыс жасаған кезде ол кезде жеке өмірің кішкене сырылып қалады. Өзің қалаған уақытта өзің қалаған нәрсені жасай алмайсың. Яғни бізде келісім шартқа қол қойған кезде оның енді бірінші және ең басты пунктісі деп айтсақ болады, тұрмысқа шығуға болмайды ол қызға. Егер модель келісім шартты бұзған жағдайда, сол келісім шартта көрсетілген немесе бастығымен, директормен, продюсермен келісе отырып, белгілі суммадағы ақшаны төлеуге тура келеді. Модель болуды өмірлік мақсаты етіп белгілеген жандар үшін оның қызығымен қатар қиындығы да жетерлік екенін аңғарған боларсыз. Мамандықтың жеңілі жоқ, тек қызметін жаны сүйіп жасайтын өз кәсібінің шеберлері бар. Біз сіздің де сондай өз ісінен ләззат алатын бақытты жандардың қатарында болғаныңызды қалаймыз. Динара Тілеубек, Станислав Фролов, Жаңа Күн. Расул Ахметов Орталық Азия университетінің экономика және құқық факультетінде қаржы мамандығы бойынша дәріс алған. Бүгінде жарасым Қазақстан халқы ассамблеясының жастар қанатының төрағасы. Расул, қайырлы таң, жаңа күнге қош келдіңіз. Қайырлы таң. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Жақсы, өте керемет. Жалпы сіз таңда тұра салып хабарнасын қосып, осы біздің бағдарламаны көресіз бе? Жиын айтыңыз. Жиі көріп тұрам. А, солай ма? Шай ішкен кезде, мазанда, жұмысқа енді шығып бара жатқанда, әрине телерадио қосып, енді ең жақсы көретін бір бағдарламамды айтсам болады. Мәссаған. Онда сұхбатымыз өте керемет болады деген сенімде. Әрине. Көрермендерге айта кетейік, сіз Қазақстан халқы ассамблеясының жарасым жастар қанатын басқарасыз. Жұмысыңызға тоқтала өтейік. Нақты немен айналысасыз? Бұл ұйым Қазақстан халқы ассамблеясының жарасым жастар ұйымы деп құрылды 11 сәуірде. Бүкіл осы Қазақстандағы этномәдени бірлестіктердің жастарын және де осы біздің студенттік жастарды солардың бәрін басын қосып отыр. Жұмысымызды енді былай екі сөзбен айтатын болсақ, бұл елбасымыздың бұл көп ұлтты ел екенімізді, көп конфессиялық ел екенімізді осы Қазақстан халқы ассамблеясының бүкіл бағдарламаларын қолдап, сол елбасымыздың саясатын, әрине осы этника Қазақстан халқының бірлігін жастардың жүрегіне қойып, ойына қойып, жастардың арасында осындай үлкен жұмыстарды өткізу сол біздің мақсатымыз болып табылады. Өте керемет ұйым, мақсаттарыңыз да айқын екен. Расул, енді өзіңіз білесіз, жақында ғана елімізде бір елеулі жаңалықтардың бірі болды, ол қысқы универсиада өтті. Сіздің ұйымыңыз бұл қысқы универсиадаға бір өз үлесін қосты ма? Әрине, әрине. Біздің жастарымыз, осы этномәдени орталықтардың жастары волонтер ретінде қатысты универсиадаға. Өзіңіз көрген шығарсыздар, осы ашылуына да ненің универсиаданың жабылуында да біздің этномәдени орталықтардың ансамбльдері қатысты. Ол лезгинканың биімен, басқа ұлттардың биімен, яғни осы жұмысында да концерттік бір бағдарламасында да қатысқан осы біздің этномәдени орталықтар, оның ішінде жастар да болды. Қазақстанның көп ұлтты мемлекет екенін барлығым жақсы білеміз ғой енді. Сіз басқарып отырған ұйымда өзге ұлттың өкілдері қазақ тілін жетік меңгерген. Бұл өздерінің ниеттері ме, әлде сіздерден, сіз жақтан қойылған талап па? Жоқ, енді олар... Меніңше Расул қабылдайтын әрбір адамды күштейтін сияқты, қазақ тілін білу керек деп. Иә, өзіңізде жақсы білетінсіз. Ондай бағдарлама бар. Мен ең алдымен қазақша бастаймын сұхбатты. Одан кейін енді өзің білетін тілдерді өзің ана тілінде де сөйлейді енді біздің балалар, бірақ ең бірінші ол қазақ тілі, мемлекеттік тіл. Олар өздері керемет сөйлейді қазақ тілде. Оның ішінде тек қана мына Кавказ этностары емес, түркі халықтары емес, оның ішінде осы Нигериядан келген біздің этностар бар, оның ішінде кәрістер де бар, оның ішінде славян ұлттары да бар. Олардың бәрі қазақша
жақсы сөйлейді, қазақша сұхбаттар өткізеді. Тек қана осы өз арасында емес, достар ретінде. Бірақ та жоғарғы оқу білім орындарында да жастармен кездесіп, жастармен осындай бір дискуссия ретінде бір көзқарас сияқты бір клубтарымыз бар. Соның ішінде сұхбат өткізеді. Ал егер қазақ тілін білмейтін, бірақ үйренгісі келетін жастарды қабылдайсыздар ма? Олар үшін әрине қабылдаймыз. Олар үшін бізде курстар бар, достық үйінде. Тек қана осы дәріс ретінде емес, курстар ретінде емес. Бірақ та біз интерактив ретінде де қазақ тілін меңгеретін бір алаң бар. Ол КВН командасы бар, ондай дискуссионный клуб дейміз, сондай енді алаңдар бар. Сол жерде тез үйреніп кетеді. Себебі өзінің бір дос ретінде, өзінің әріптес ретінде олар шай ішіп отырып, тек қана сабақ емес, еркін түрде меңгереді. Расул, мен сіздердің ұйымдарыңызға барып көрген жоқпын, десек те сізге қарап отырып, сол ұйымның жастары шынымен де көз ашық, көкірегі ояу жастар екеніне сенімдім. Қазіргі таңда бізді бір қуантатын жағдай, өзімізбен қатарлас жастар болсын, бізден кейінгі бір студенттер болсын, барлығының айтатыны, мен елден не аламын емес, мен елге не бере аламын деген үлкен бір мақсатпен өмір сүреді. Сіздерде ондай жастар көп шығар. Сұрақ, сіздердің ұйым біздің елге не беріп келеді? Енді бұлай айтатын болсақ, үйімізде көп жастар бар. Олар әр кім өзінің жұмыс орнында, немесе бір спортпен айналысып отырған жастарымыз да бар, кәсіппен айналысып отырған жастар бар. Олар әр кім өзінің орнында, өзінің жеке бір қалай айтсам болады, жеке айналысып отырған үстінде өзінің бір өздерінің қызметтік орындарында, қызметтік орында жақсы жұмысын меңгеріп, осы қоғамдық жұмыстарда да қатысып отыр. Осы да үлкен бір өзінің қосқан бір үлесі деп айтсам болады. Тегін ақшасыз келіп, қоғамдық жұмыстарға қатысып, сол мәдени орталықтар болсын, басқа да ұйымдар болсын, сол ішінде өзінің үлесін қосып отыр. Өз уақытын бөліп, өзінің қаражатын бөліп, тек қана осы елімізден, мемлекетімізден қаражат сұрамай, өздері өз күшімен жасап отырған жобалары да бар, жұмыстары да бар. Қазағым, елім деген жастардан айналасың ғой, не болса да. Расул, бастағаныңыз жақсы екен, сізге сәттілік тілейміз. Енді осы сәтті қолдана отырып, экранның ар жағында отырған көрермендерге бір таңғы тілек айтып жіберсеңіз. Таңғы тілекпен осы сол ұйымға қарай шақырыңыз жастарды. Ең алдымен барша қазақстандықтарда осы шын жүректен өзіміздің Алматымызда өткен қысқа универсиадамен, өте жоғары деңгейде өткізілген универсиадамен құттықтағым келіп отыр. Сізге зор денсаулық, күніңіз сәтті өтсін, жұмыстарыңызға оң тілеймін. Керемет, Расул, бастаған сіңіздің берекесі болсын дейміз, ал енді жалынды жастардың алдыңғы қатарында туып, туыстап, сол жастарды тек жақсылыққа бастай беріңіз деген. Рахмет үлкен. Құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар, тағы да бір қызықты бейне материал сіздерді күтіп отыр. Тамашалаңыздар. Салауатты өмір салтын тұрғындар арасында насихаттау мақсатында Алматы марафон қорының ұйымдастыруымен 3-ші қысқы жүгіру шарасы өтті. Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен ұйымдастырылған спорттық шараға балалар, жастар мен қоса егде тартқан кісілер де қатысты. Балалар 2, ересектер 10 шақырымды жүгіріп өтті. Ыстық шай, старт басталғанға дейінгі жаттығулар қатысушылардың бойын бір сергітіп тастады. Жүгіргенде тым асығудың қажеті жоқ. Межеге бірінші боп келем деп, денеңізге артық күш салып жіберуіңіз мүмкін. Керісінше алдымен баяу, артынша жылдамдық қоссаңыз бірінші боп келуге мүмкіндік бар. Мысалы, Ерғазы осы тәсілді қолданып, жеңіс тұғырынан көрінді. Үздіктер қатарында болудың сыры спортпен тұрақты айналысу, дейді жас қатысушы. Жүгіруге уақыт бөлмей, жаттықпай, жарыс жолына шығатын жандарға бірнеше шақырымды жүгіріп өту қиынға соғады, дейді ол. Тұрақты айналысып болғаннан кейін өте қиын бірден жүгіре салған. Өйткені спортсмендердің өздері қанша жыл дайындалып кішкене ғана босатса, жаттығуды қойса, онда оларға да өте қиын болады. Қарапайымдарға қарағанда. Тұрғындардың салауатты өміріне үлес қосу үшін осы марафонға бірінші рет қатысып жатырмын. Спортпен айналысқаныма бірнеше жыл болды.
спорт клубқа барып жүрмін күнделікті. Сол денсаулығым зор болу үшін, балаларыма үлгі көрсету үшін соған қатысып жүрмін. Ауқымды спорттық шараға 650-ге жуық адам қатысты. Олардың 50-ге жуығы 10 мен 14 жас аралығындағы жеткіншектер. Қатысушылардың төлемақысы қайырымдылыққа жұмсалады. Осы жылы ұйымдастырушылар күрделі дертке шалдыққан балаларға медициналық көмек көрсететін 6 мекемеге қол ұшын созуды жоспарлап отыр. Сол үшін тұрғындарды біздің іс-шараларымызға қатысуға шақырамыз. Салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында биыл 20-ға жуық спорттық іс-шаралар өткізуді жоспарлап қойдық. Сондықтан қала тұрғындары барынша атсалысып, спорттық әлеуметтік өмірде белсенділік танытса екен дейміз. Әрі осындай жобалар арқылы балаларды спортқа шақырғымыз келеді. Үлкен іске әр тұрғын өзінше үлес қосты. Мысалы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері Марат Шәріпұлының өміріндегі 71-ші марафоны бұл. Жасы 70-ге келген қария осы ісімен жастардың құлшынысын оятса мекен дейді. Жастарға спортпен айналысу керек. Тем более мынау жүгіру деген ең оңай спорт. Оған ешқандай көп не керек жоқ, допустим, қымбат инвентарь дейтін нелер, кроссовки, шорты, қыстың күні костюм жеңіл, допустим. Тем более Алматыда бізде жыл бойы қыстың күні де жүгіруге болады. Поэтому жастарға менің айтатыным, спортқа жақын болсын, шұғылдансын. Алматы қаласындағы жүгіруден алғашқы марафон 2012 жылдың 27 мамырында өткізілген болатын. Сол кезден бері бұл үрдіс дәстүрге айналып, әр жыл сайын тұрақты ұйымдастырылып келеді. Маусымдық жүгірулерден бөлек негізгі марафон сәуір айының соңында өтеді. Қапы қалмаңыз. Жақсыдан үйреніп, жаманнан жиренуді атам қазақ ақылым заманда айтқан. Десекте, адам жақсы нәрседен көрі жаман әдетке тез әуес болады. Неліктен? Психологтар не дейді? Айгерім ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Енді осы сұрақтардың барлығын сізге жолдайтын боламыз. Бірден сұрақтан бастайық. Адам неліктен жаман әдеттер тез үйренеді? Бұл жерде жас ерекшелігіне қарап айтсақ болады дейді. Жас өспірім кезінде көбінесе еліктеушілік болады. Себеп болуы мүмкін. Үлкендерге еліктеп, соқсасам деп көп әрекеттерді қабылдау өте жоғары болады. Екіншіден алып қарасақ, үлкен жастардағы адамдарға бұлардың себептері көбінесе түрлі күйзеліс кезеңдерден өте алмау себеп болуы мүмкін. Жаңадағы бір мәселені ұзақ жылдар бойы шеше алмай, ішкі конфликт деді ғой, күйкілжіңнен де ұзақ тұрып қалу, бұл да себепші болуы мүмкін. Яғни компенсация деп айтады, өзін-өзі жылған түрмен толықтыру дегенде. Кейде білмей, кейде жасықтан бұлар бойымызға жаман әдетті сіңіріп аламыз. Содан қалай арылуға болады? Бұл кезде әр адамда енді анализдеу бар ғой, салыстыру деген болады. Әр уақытта мен осы жағдайымды жаңағы анализдедім бе деп өз-өзіне сұрақ қойып отыру керек уақыт аралығында. Яғни ішкі диалогты да жүргізіп отыру керек. Айгерім, жасыратын жоқ, енді мен ешкімнен ұялатын адам емеспін, десек те, мен мысалы темекке әуеспін. Қалай құтылсам болады? Темекіні немен алмастырсам болады? Біз жаңағы өзіңіз көріп отырғандай таңғы бағдарлама жазған кезде де, не болмаса басқа жерде театрда жүрген кезде де темекіні өте көп шегіп қоямыз. Қобалжисың ғой? Иә. Қобалжу көп. Біріншіден, шылымға кішкене әуестік танытатын адамдар үшін, не үшін мақсатыңыз, қою мақсатыңыз қандай екенін анықтап алған жөн. Қандай себептерге байланысты, иә. Мысалы, кейбіреулер үшін менің денсаулығым дұрыс болғаны маған ең бірінші қажет дейді, соған болып қой кету мүмкін. Кейбіреулердің тағы басқа себептері бар, сол үшін мақсатты анықтап алған дұрыс. Ал тәуелділіктен қанша уақытта арылуға болады? Бұл енді адамның бойындағы ресурстарына байланысты болады. Және де өзінің іштегі қойғым келет деген құштарлығына байланысты болады. Тағы да бір кеңестеріңіз бар ма көрермендерге жаман әдеттерден қалай арылу керек деген? Жоғарыда айтып кеткендей анализдеу, салыстыру және де ұмтылу. Мақсат қойып ұмтылу. Жақсы әрекеттерге әрине. Болды онда, Айгерім, келесіде сіз студияға келген кезде мен мақсат қояйын, сізге темекі шекпеймін деп айтам. Келістік қой? Ал біз тексеретін боламыз. Рахмет, пайдалы кеңестеріңіз үшін рахмет. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Рахмет.
Бүгінде үй жануарларын асыраушылардың қатары артып келеді. Олардың арасында үйіне аквариум қойып, балық өсіруді ермек ететіндер де аз емес. Ойлап қарасаңыз, бос уақытыңызды балықтың тыныс тіршілігін қадағалауға жұмсау зияны жоқ жұмыс. Біз бүгін осы бір ерекше тіршілік иесінің артықшылықтары мен кемшіліктерін талдап көреміз. Балықтардың бейбіт, жыртқыш, су түбін мекендейтін және ұсақ дейтін негізгі түрлерге ажыратылады. Таңдаған балық түріне орай оның күтімі мен қорегі бөлек, ал қажетті құралдары өзгеріп отырады. Мәселен, жыртқыш балықтар өз аймағын белгілеп алып, соны қорғағанды ұнатады. Сондықтан мұндай балық түрлеріне кең көлемді 150 литрден басталатын аквариумдер керек. Балықтардың азығын күніне 2 рет беру ұсынылады. Тіршілік иесінің көлемі кішкентай болған сайын, оны жиірек қоректендіру қажет. Балықтарға арналған қоректердің сан алуаны бар. Сатып алған дүкендегі арнайы маманмен кеңесіп, берілетін өнім түрлерін түрлендіріп, немесе ауыстырып отыруға болады. Балық асыраушылардың бірқатары мұны әуесқойлықтан жасаса, енді бір бөлігі мұны кәсіби бағыт көріп, өсіріп, көбейтіп, сатумен шұғылданады. Тағы бір ескеретін жайт, бір аквариумде ұстайтын балықтарыңыздың сәйкестігін тексеріп алудың маңыздылығы. Өйткені кейде бірі, екінші бірінің жемтігіне айналуы мүмкін. Балықтардың түріне қарай, аквариумдегі судың құрамы да әртүрлі болады. Олар тұщы суды, енді келесілері тығыз су түріндегі кеңістікті жайлы деп табады. Аквариумның суын ауыстырған кезде 70% су сол күйінде қалып, қалған кішкене бөлігі ғана жаңартылып отырады. Бұл баланс деп аталады. Өйткені 70% судың құрамында тіршілік етуге қажетті пайдалы бактериялар болады. Балық күтімін дұрыс жүргізбесеңіз, олардың ауырып қалу ықтималдығы жоғары. Сырқатын анықтау қиын емес. Күнделікті қимыл қозғалысы баяулап, немесе терісінде бөртпелер пайда болса, арнайы мамандардың көмегіне жүгіну керек. Аквариум тазалығы оның ішіндегі балықтардың орналасу тығыздығына тікелей байланысты. Егер балық аз болып, аквариумның көп бөлігі бос жатса, оның тазалығын 15-20 күнде жасауға болады. Ал керісінше болған жағдайда әр апта сайын суының 30% ауыстырып, әйнектерін сүртіп, түбіне аквариумге арналған шаң сорғышты қолданып, үш деңгейлі тазалау жұмыстарын қолға аласыз. Аквариумға құятын судың таза болғаны жөн. Егер ол тікелей құбырдан алынса, пайдаланбас бұрын алдын ала 3 күндей тұндырып қою керек екен, есте ұстаңыз. Аквариумның беткі қабатын үнемі тазалап отырмасаңыз, онда нитритті қабық түзіліп, газ алмасуды қиындатуы мүмкін. Судың бетіне жинақталған оттектің шамадан тыс мөлшерінен балық судың түбіне қарай түсіп, өліп қалуы ғажап емес. Сондықтан аталған тіршілік иелерін қолға алмас бұрын, балық ережелерімен мұқият танысып, мойныңызға олардың өміріне жауапкершілікті қоса жүктеп жатқаныңызды ұмытпаңыз. Динара Тілеубек, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Алтын таңды асыға өткен ағайын, жаңа күнді әрі қарай жалғастырамыз. Бағдарламамызды толық көруге үлгермей қалған жандар болса, хабар арнасының ресми сайтын қарай жүріңіздер. Осындай аздаған ақпаратты айта отырып, кезекті келесі бейне материалға берейік. Голландия, Колумбия, Эквадор. Осы аталған үш елден және басқа да шетелдерден елімізге раушан гүлдері тасымалданады. Десе де Алматыда раушан гүлдерін өсіретін жылыжай қызмет етеді. Оның артықшылығы да жоқ емес. Елімізде өсірілген раушан гүлдері ұзақ уақытқа дейін сақталады. Шетелден әкелінетін раушан гүлдері жолдың барлығын өтем дегенше, оның сақталуы, әдемі болып тұруы 3 күнге, кем дегенде 4 күнге ғана жетеді. Ал өзіміздің отанымызда өсірілген жылыжайларда өсетін раушан гүлдері 10 күнге дейін, тіпті 15 күнге дейін өзінің әдемі қалпын жоғалтпайды екен. Гүл сыйлау ескірмейтін дәстүр, қайта жанданып, жаңғыра береді. Мысалы, ақ раушан гүлдерін әдетте отау құрып жатқан жұбайларға сыйлайды. Өйткені ол тазалықтың белгісі. Қызыл раушанды әлбетте сүйіктіңізге сыйлайсыз. Ал алғыс айтқыңыз келсе, қызғылт түсті раушан гүлін сыйға тартасыз. Біз Алматы облысында орналасқан ең ірі гүлдер өсіретін жылыжайға келдік. Кеңестік дәуір кезінде Алматы қаласы маңында 62 гектарды құрайтын гүлдермен қоса көкөністер өсіретін жылыжай жұмыс істеген. Бірақ уақыт өте келе жылыжайдың жұмысы қысқарып, кешен тоқырауға ұшырайды. Өздеріңіз байқаған шығарсыздар, бұл жылыжай сол кезден қалған. Сондықтан қайта модернизацияланып, күрделі жөндеуден өткізіп, бүгінде 6 гектар аумақты қамтитын орталық қарқынды жұмыс істеуде. Голландиялық технологияны қолдану арқылы өз жерімізде де гүл өсіруге болатынын дәлелдеді. Әрі 50-ден аса адамды тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Жылыжайда температура тұрақты, күн көзін компьютер арқылы бақылап отырады. Мысалы, күн сәулесі қатты түссе, арнайы перделер автоматты түрде жабылып, көлеңке түсіреді. Гүлдер тамшылау әдісімен суарылады.
Біз қазір раушан гүлдерінің 5 түрін өсіреміз. О баста раушанның қандай түрлерін өсіреміз деген сұрақ болды. Бірақ бұл мәселеге келгенде көп ойланған жоқпыз. Сіз білесіз бе, Алматы тұрғындары анжелика гүлін ұнатады. Сондықтан осы гүлді өсіруді жөн санадық. Қазір сұраныста бар, сатылым да жақсы. Көпшілік елімізде өсірілетін гүлдердің бағасы арзан болуы керек деп ойлайды. Бұған жылыжай қызметкерлері отандық гүлдер импорттық өнімдердің бағасымен бірдей болуы керек дейді. Өйткені жат жұрттан тасымалданатын гүлдерге қарағанда өз топырағымызда өскен раушан гүлдерінің сапасы да күтімі де шетел өнімінен артық болмаса кем емес. Өткен күнге өкпе жоқ, келер күннен үміт көп. Сондықтан әр таң сіздерге бақыт пен шаттықты ала келсін. Бүгінге осы, эфирде жүздескенше. Шығайық!